Ақштың Сент-Луис қаласында полицейлер тағы бір қара нәсілді жігітті атып өлтірді. Рейтер агенттігі хабарлағандай, афроамерикалық оларды пышақпен қорқытқан. Ал тәртіп сақшылары атқан оқтан жасөспірім тұрған жерінде ажал құшты. Жергілікті бұқара бұл оқиғаға аса көңіл аударып отыр. Себебі жақында ғана Фергюсон қаласында дәл осындай жайт болған еді. Содан бері мұнда тәртіпсіздіктер тыйылмай жатыр. Тұрғындар биліктен оқиғаны жіті тергеуді талап етуде. Ал ресми мәліметтерге сай 18 жастағы Майкл Браун полицейге шабуыл жасап, қаруын тартып алмақ болған кезде өлтірілді. Бірақ куәгерлердің сөзіне қарағанда, құзырлы органдар қызметкерлері жеткіншекке қашып бара жатқан жерінде оқ жаудырған.